Таразда алғаш рет құрлық әскерлерінің өрт сөндірушілер арасында жарыс өтті. Республикалық бәсекеге оңтүстік, шығыс пен батыс және Астана өңірлік қолбасшылығынан 5 команда қатысты. Құтқарушылар бірінші кезеңде ғимараттағы өртті сөндіріп, құтқару операцияларын жүргізді. Екінші айналымда жанармай бекетіндегі төтенше жағдайда әрекет етіп, оқ-дәрі қоймасындағы жалынмен күресті. Соңғы сайыста құтқарушылардың шыдамдылығы сыналды. Жарыс нәтижесінде батыс өңірлік қолбасшылығының құрамасы жеңіске жетті. Әскери өрт сөндірушілердің жауынгерлік кәсіби дайындығын көтеру мақсатында осы жас ұйымдастырылды. Әр әскери қызметші өте жоғары дайындықпен келген көрсетіп отыр. Бір-бірінен қалыспайды. Бұл жерде өткізіп жатқанда осал бір команда байқаған жоқпыз. Бәрі тартысты өтті жарыс. Таразда болған жағдай королевка жарылды, Құдай сақтасын әрине. Соған мысалға осындай жарыс сондайға беріледі. Ондай нәрсе болмас үшін болған жағдайда да ерте қимылдап, бәрін өшіріп, уақытқа үлгеріп, сондай жағдайға келтірмеу үшін болады осындай жарыстар. Осындай жарыс көп бере беру керек. Болып жинайды, үйренеді, үйренбейтін заттар бар.